Батыс Қазақстан облысы әкімдігінде үкіметтік емес ұйымдармен өзара іс-қимыл және ынтымақтастық жөніндегі кеңес отырысы өтті. Жиынға өңір басшысы Нариман Төреғалиев және үкіметтік емес ұйым өкілдері және аудан әкімдердің орынбасарлары қатысты. Кеңесте бір жыл бойы атқарылған жұмыстар қорытындыланып, биылғы жылғы жоспарлар барысы таныстырылды. Толығырақ алдағы сюжетте. Қоғамда үкіметтік емес ұйымдардың араласуымен көптеген әлеуметтік мәселе шешімін табуда. Азаматтық қоғам өкілдері жүзеге асырған жобалардың нәтижесі көңіл қуантады. Бұл топ салауатты өмір салтын сақтандыру шараларынан бастап түрлі саяси жұмыстарға дейін араласады. Біздің облыста барлығы 670 үкіметтік емес ұйым тіркелсе, оның ішінде 100-ге жуық қоғамдық бірлестік белсенді қызмет атқарып келеді. Кеңес отырысы 27 ақпан әлем деңгейінде атап өтілетін халықаралық үкіметтік емес ұйымдардың күні шеңберінде өтіп жатқанын еске салған аймақ басшысы Нариман Төреғалиев сала жұмысына жауап басқарма басшысына сөз берді. Батыс Қазақстан облысы қоғамдық даму басқармасының басшысы Гүлжанар Шукиеваның айтуынша, аз қамтылған отбасыларға көмек көрсетуде, жастарды жұмыспен қамтуда үкіметтік емес ұйымдардың рөлі ерекше. Сондай-ақ әлеуметтік маңыз бар жобаларды жүзеге асырып, қоғамдағы көп мәселенің шешімін табуына осы бірлестіктер атқарған жұмыстар септігін тигізіп отыр. Және облыстағы ардагерлер кеңесін қаржыландыру мәселесін қаперге салды. 5 басқарма әлеуметтік тапсырыс аясында жұмыс жасап отыр. Қоғамдық даму басқармасы, дін басқармасы, мәдениет басқармасы, денсаулық сақтау, әлеуметтік бағдарламалар басқармасы. Биыл жұмыс жалғасуда. Батыс Қазақстан облысының азаматтық секторында 7 саяси партиялардың филиалы, 14 қоғамдық кеңестер, 53 этномәдени орталықтар, 670 үкімет емес ұйымдар тіркелген. Олардың 481 қоғамдық бірлес, 135-і қоғамдық қор, 32-сі заңды тұлғалар бірлестіктері, 15 кәсіподақ, 51 жастар қоғамдық ұйымдары жұмыс істейді. Одан әрі Батыс Қазақстан облысының азаматтық альянсы заңды тұлғалар бірлестігінің президенті Аслан Тапишев сөз алып, үкіметтік емес ұйымдардың ішінде жұмыс белсенділігі төмен бірлестіктердің бар екенін алға тартты. Және ол облыс әкіміне үкіметтік емес ұйым ардагері мен азаматтық қоғам дамуына қосқан үлесі үшін медальдарын таныстырды. Бір салада 20 жылдан аса еңбек атқарған тұлғаға, екіншісі кемінде 5 жыл түрлі жобаларды жетістікке жеткен ұйым өкіліне арналған. Жиында ғылыми зерттеулерді қолдау орталық қоғамдық қорының төрағасы Айболат Құрымбаев саяси қуғын сүрген құрбандарын толғақтау комиссиясы жұмыс тобының атқарған ісі жөнінде баяндама жасады. Оның айтуынша, бүгінге дейін қор 7 бағыт бойынша жұмыс жасап, 6188 адам ақталыпты. Жұмысты одан әрі жандандыру үшін қаражат қажет. Сондай-ақ Сырым ауданы Дәдем ата Жұмағазы Хазірет кешені дәстүрлі діни орталығына жыл сайын 2500-ден астам жиналатынын айтып, осы бағытта жол салу мәселесін де атап өтті. Және Теректі ауданы Аңқат ауылдық округінің аймағында орналасқан тарихи мәдени мұранысан Ақмешіт кешенін тарих және мәдениет ескерткіштердің мемлекеттік тізіміне енгізуде әлі атқарылатын шаруалар бар екен. Айта кету керек, үлкен бір тапсырмалардың бірі біздегі ол жошы ауылының құрылғанына 800 жыл. Мемлекеттік деңгейде аталып өтілетін атаулы дата аясында атқарылатын жұмысты президент Қасым-Жомарт Тоқаев айтқан болатын. Осы бағытта Батыс Қазақстан облысында алтын орнай кезеңіне жататын жайық қалашығы бар. Мына суретте сіздер көріп тұрған Тараз, Шымкент, Түркістан, Қоялық деген Жетісудағы қалаларында жасалған осы археологиялық қазба жұмыстары қалалар қалашықтардың үстерінде тұрған осындай металл конструкция, яғни металл құрылғы. Кеңесте аудан көлемінде орындалған жұмыстарға да есеп берілді. Жиын соңында облыс әкімі Нариман Төреғалиев ұлттық құндылықтарға басымдық беру қажеттігін ескертіп, жұмыс сапасын одан әрі жандандыру жолында ұйым басшыларына тапсырмалар берді. Бір-бірімен ақпарат алмасып болсын. Жалпы жаңада айттық, бізде жұмысымыздың нәтижесіне сапасына мән беруде, сондықтан жаңа мероприятие, жаңа кім мероприятие болмады. Ананы өткіздік, мынаны өткіздік, бәрі жақсы, тағы айтпайтын атында сапа болу керек, нәтиже болу керек. Осыған көңіл аударуымыз керек, сондықтан үлкен жұмыстарды атқарғансыздар. Батыс Қазақстан облысында үкіметтік емес ұйымдардың жұмысын жандандыруға 1 миллиардқа жуық қаражат бөлінген. Сала өкілдерінің айтуы бойынша өткен жылы бұл сома толықтай игерілген. Ал облыс әкімі атап өткендей, алдағы уақытта тек қана сапаға мән берілетін болады. Өйткені облыста атқарылып жатқан қандай да бір экономикалық, мәдени және басқа да шаралардың мөлдір және таза өтуіне, әділетті өтуіне үкіметтік емес ұйымдардың атқаратын үлесі зор. Естеріңізге сала кетеміз, бірер күннен кейін аталмыш ұйым өкілдеріне арналған халықаралық форум өтпек.
Айнур Түлюғалиқызы, Айболат Шағпар, Александр Грабарев, ТДК «Хоккей» телеарнасы.